Әрбір адамның бойында кем дегенде бір қабілет бар. Ал кейбір адамдарда бірнеше қабілет болуы мүмкін, әрине. Бірақ менің айтпағым, адам өмірде қандай мамандық таңдаса да, қандай іспен айналысамын деп бел буса да, ол өзінің сол қабілетіне сай таңдайды. Яғни бізде бір қоғамда түсінік бар ғой, мамандық таңдаудан қателеспеу керек деген. Бірақ шындығына келгенде, ешбір адам мамандықпен қателеспейді. Ол қандай іспен айналысса да, өзінің қабілетіне сай, өзінің жанына жақын іспен айналысады. Бойында нақты ғылымдарға, яғни математика, физика, химия деген нақты білімге құштарлығы жоқ адам, ол ғалым болып кетпейді, ол бұл істермен айналыспайды. Оның мәселен кішкентай кезінен физикалық күші мықты болуы мүмкін, қабілеті мықты болуы мүмкін. Сондықтан да ол спортты таңдауы мүмкін. Немесе сөзге шебер адам болса, ол керісінше осы филология жолын таңдауы мүмкін, немесе журналистика. Яғни қандай мамандықты, қандай жұмысты таңдаса да, ол соны істей алады. Әрине, бірденен барып ол дәл сол істің жілігін шағып, майын ішкен маман болмауы мүмкін, бірақ оның бойындағы қабілет сол істі абыроймен алып жүруге жетеді. Және де ол қаласа, ол істің нағыз шеберіне айналуы мүмкін. Әрине, ондай шебер болу үшін оған уақыт керек, тәжірибе керек, жаттығу керек қайта-қайта. Сол кезде ол нағыз өзінің ісінің шебері, өзінің ісінің нағыз маманы болып шығады.